Шымкенттегі Еңбекші ауданына қарасты көп қабатты тұрғын үйлердің алдындағы 64 аула күрделі жөндеуден өтті. Талай жылдан бері тозығы жетіп жөндеу көрмеген ойын алаңшылары заман талабына сай жабдықталған. Жергілікті тұрғындар мен ойын қуған баланың қуанышында шек жоқ. Тақырыпты тілші тарқатады. Ойын қуған балалар бұрын тозығы жеткен үйшіктермен алаңға төгілген құмға аунап ойнайтын, сырғанақ пен әткенжек дегенде мүлдем көрген емес. Өйткені ескі құрылғылар қауіпті болатын. Ойын алаңында асыр салып жүгірген баланың қуанышына айтып жеткізу мүмкін емес. Өйткені барлық құрылғылар жаңа әрі отандық өнім. Тұрып атқанымыз 8 жыл болды. Бұндай нәрсе көп. Жақында соғылғаны осы Шымкент қаласының әкімшіліктеріне көптен-көп рахмет айтамыз осыған. Күнделікті ойнап тұрамыз, иә, кішкене балалар, осы мен көріп тұрғаныңыздай. Өзіміз кеп үлкен балалармен топ ойнаймыз. Өте қуаныштымыз негізі осындай соққанына. Еңбекші ауданы аумағында 2020 жылы 64 көп қабатты үйдің аулаларын абаттандыру және балалар ойын алаңшаларын қайта құру жұмыстарына бюджеттен 807,2 миллион теңге қаралған. Сонымен қатар аудан аумағында 6 ашық спорт алаңшасын орнатуға 79,9 миллион теңге қаралған. Біздің аудан бойынша жалпы 630 көп қабатты үй болатын болса, соның бүгін биылғы жылдың басына 111-і абаттандырудан өтпеген еді. Ал 18 көп қабатты үй бар, оларды біз абаттандыру мүмкіншілігіміз жоқ, себебі ол үйлердің жанында үйіргелік аулалары жоқ. Сол біз енді қалған 111 үйдің 47-сі бұл біздің қосылған аумақтардағы кәр жүйесі әлі жүргізілмеген Базарақпа жұлдызау тұрғын-алаптарындағы оны біз 22-ші жылға қалдырып отырмыз, себебі 21-ші жылдары біз энергетик басқармасы тарапынан ол жердегі кәр жүйелерінің құрылыс жұмыстары жүргізілу керек. Айта кетейік, аудандағы қоқыс жәшіктері де қайта жаңартылмақ. Әкімдіктегілердің айтуынша, мұндай қоқыс жәшігі әр 3 жыл сайын ауыстырып тұру қажет екен. Өркен Мырзабек, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.